Саламатсыздар ма балалар? 602-ші есеп. Бізге мына өрнектің мән табуымыз керек, аралас сандарды қосып шыққан нәтижені ондық бөлшекке айналдыруымыз керек қой. Сонымен кеттік 8,2-ден 1-ге қосамыз 1,5-ні. Бөлімдері әртүрлі, оларды ортақ бөлімге келтіреміз, ең ортақ бөлімге. Мұнда 5-те, мұнда 2-ден береміз, 8-де мынау бізде 8,10-нан 5, мынау 1,10-нан 4 болады. Қосындысы 9,10-нан 9 болмай ма, иә? 8 пен 1-ді қосамыз 9, 5-ке 499 bölümü 10. Bunu 10'lık bölüşe kaynadıramız. O 9 bütün 10'dan 9 bol. Arğaya 12'nin ayırmasını tabağımız. Ortak bölümü 20 bol. En kişi ortak bölümü. Bunda 5'e, bunda 4'ten biremiz. Tak. Buna bizde ne bol? 10 bütün 20'dan 5. Buna 6 bütün 20'dan 4 bol. Ayırması 4 bütün 20'dan 1 bol. Yani bölümü 20 bolsa, bunu birden 10'lık bölüşe aynaldıra almayımız. Жалпы санды аралас жай бөлшекті немесе жай бөлшекті ондық бөлшекке айналдыру үшін оның бөлімі неге тең болу керек? Оның бөлімі 10-ға, 100-ге, 1000-ға, 10000-ға, иә, тура сол сияқты кесе береді ғой. Бірдің артында нөлдері бар санға тең болу керек қой. 100000-ға деген сияқты, миллионға түсіндіңдер ме? Енді мынаны қайта оралайық. 20'dan 1 bölümü 10'a kemetip 10'dan asıp ketti. Endi 100'ge kelu mümkün ba? Keledi ğoy, ya. 20'dan 5'ge ötsen 100 bol, sol üçin toqtaş köytkiş 5 bol. Sonda ol 4'ten 5 bol, 10'lık bölşek aynarsak ol bulay bolat. Ortak bölümü ne bolat? 1000 bolat eken, ya. Munda 125'te, munda 8'den beremiz. Sögizde mınau 11 bütün 1000'dan 625, mınauımız 8 bütün 1000'dan 808 bolat. Endi ekeuni qosatın bolsaq, 19 bütün 1000'dan 1433 bolat. Мынау бір бөлшек болып тұр, иә? Сол үшін бұны, мынаның ішінде қанша 1000 бар? Мынаны 1000-ға бөлеміз ғой, сонымен 1 шығады, 1-ді мынаған қосып жібереміз, ол 20 бүтін. 1000-нан қалдығымыз 433, иә? Осылай болады. Оны 10-лық бөлшекке айналдырсақ, былай болады, иә? 4 20 бүтін 1000-нан 433. Енді 4-іншісін шығарайық. Мұнда 125-те, мұнда 16-тан береміз. 8-де мынау 21 бүтін 2000-нан не болады? 1875 азайтылған 19 бүтін 2000-нан 48. Аз айтамыз, 21-ден 19 айтсамыз 2 болады, 2000 бөлімі болады, аз айтамыз 1827 болады. Мұны 10-лық бөлшекке бірден айналдыруға болмайды. Енді бөлімі 10-ға келмейді, асып кетті, 100-ге келмейді, асып кетті, 1000-ға келмейді, асып кетті. Онда 10000-ға келеді екен, қаншаға көбейтсең 10000 болады, 5-ке көбейтсең, сол үшін толықтауыш көбейткіші 5 болады. Сонымен 2,6000 бөлімінде 5-ке көбейтеміз, 10000-нан 9135 болады. Енді мынаны 10-лық бөлшекке айналдырам, сол былай болады. Яғни 2 бүтін 10000-нан 9135. Сонымен 602-ші есеп аяқталды. Енді 603-ші есеп. Берілген жай бөлшектерді неге айналдырамыз? 10-лық бөлшек айналдырамыз. Бөлімі 5. Қайтадан айтамын. Жалпы жай бөлшекті 10-лық бөлшекке айналдыру үшін олардың бөлімі 10, 100, 1000, 10000, 100000, миллион, 10 миллион, 100 миллион. 1 миллиард деген сияқты бір және артында нөлдері бар санға айналу сан болу керек қой, осындай сан болу керек қой, иә. Енді кеттік. 5 деген сан, иә. Ол 10-ға айнала ма? Айналады. Нешеге көбейтсең 10 болады. 2-ге көбейтсең 10 болады, сол үшін толықтауыш көбейткіші 2-ден болады да. Алымында бөлімінде 2-ге көбейтеміз, 10-нан 6. Енді бұны 10-лық бөлшек түрінде жасақ, 0,10-нан 6 болады. Дәл солай 4. 10-ға келмейді, 100-ге келеді екен, иә. 25-ке көбейтеміз. Толықтауыш көбейткіш 25 болады. Алымында бөлімінде 25-ке көтеміз, 100-ден 25. Ол 0,125 осылай жазылады. Ары қарай 20-дан 13 бөлімі 20, 10-ға келмейді, асып кетті, 100-ге келеді ғой, 5-ке көбейтсек. Сонымен толықтауыш көбейткіш 5 болады. Алымында бөлімінде 5-ке көтсек, 100-ден 65 болады. Ол 0,165-ге тең. 25-ден 3 бөлімі 25, 10-ға келмейді, асып кетті, 100-ге келеді. 4-ке көбейтсең. Толықтауыш көбейткіш 4 болады. Алымында бөлімінде 4-ке көбейтеміз, 100-ден 12 болады. Ол бізде 0,112-ге тең болады. Ары 40-тан 19 бөлімі 40. Бұл 10-лық бөлшекке бірден айналмайды. Сол үшін 10-ға келе ма? Келмейді, асып кетті. 100-ге келе ма? Қаншаға көбейтсең 100 болады? 100-ге келмейді. 1000-ға келе ма? Келеді. 25-ке көбейтсең 1000 болады ғой. 40-ты. Сол үшін толықтауыш көбейткіш 25 болады. Алымында бөлімінде 25-ке көтеміз, сол кезде 1000-нан 475 болады. Бұл 10-лық бөлшектеріне жазсақ, 0,1000-нан 475 болады. Енді сіздерге тапсырма, осы 603-ші есептің қалғандарын өздерің осылай шығарыңдар.
Бүгінгі сабақ аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңдар.